Құрметті отандастар, құрметті Көкшетау халқы және Көкшетау қонақтары. Біз Абылай ханның ескерткішінің қасында тұрмыз. Сіздер барлықтарыңыз білесіздер. Ұлы Абылай хан 5-ші қараша айы 1999 жылы осы ескерткіш орнатылды. Ең жақсы, керемет, сүйікті келетін осы Көкшетаудың халқы осы жерге. Біз сіздердің көңілдеріңізді аудартып бір мәселеге тоқтауға мүмкіншілік. Ол қазіргі уақытта Абылай ханның бойында көп кісілер келуде. Соның арасында біздің кішкентай бүлдіршіндер осы Абылай ханға келіп қасында сол Абылай ханның үстіне мініп, мана қасында жүгіріп деген сияқты. Сол мәнерімен олар манаға өзінің тәрбиесі аз бұл кісі қандай тарихта орнын алғанын көбі білмейді. Қазіргі уақытта біз ұлы даланың баласымыз. Қазіргі уақытта біз біздің өзіміздің жүректерімізді ояту керек. Бізде керемет-керемет ескерткіштер бар. Сол ескерткіштің бір ең кереметі ол Абылай ханның ескерткіші. Сіздер өздеріңіз білесіздер, қазіргі уақытта қиын емес. Бұл Абылай ханның мүсіні 5 метрге биіктігі. Ал артындағы мысалы 3 теректің тамыры көтерілген, ол 300-дің басын біріктірген. Ал ең үстінде ұшып келе жатқан ол сұңқар. Ол біздің ертеңгі манаға келешекке қойған өзіміздің мақсатымыз. Құрметті көкшетаулықтар, біз сана сезімімізді оятпай, біз жоғарыламаймыз. Біздің балаларымыз тәрбиелі, мәнерлі, өте керемет ақылды балалар. Бірақ та біз ата-аналар, туған-туысқандары, ата-әжелері тәрбие беру керек. Тәрбие ол кішкентай сол бүлдіршіндің білінеді. Осы Абылай хан ескерткішінде мана біз қарап кеттік. Үлкен кісілер карточкеге түсіп, өзінің манағы сый-құрметін білдіріп, немересіне түсіндіріп айтып жатқан ол керемет жақсы. Соған мен сіздерді шақырам. Осы жерге келу ең бірінші ол осы қойған ескерткіштің тарихын білу. Осындай үлкен ұлы Абылай ханға бас иіп, ертеңгі бүлдіршінге айту тиіс деп мен ойлаймын. Рахмет сіздерге.